Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Инстаграмға фото салу үшін оны бәріміз білеміз, оның да бірақ қырсыры бар. Кішкене плюске басамыз, мысалы ретінде. Одан кейін бұл видео, немесе фотоға түсуге болады осы жерден, және видеоға түсіп көруге болады. Және осында ұмытпаймыз, қазір мен кішкене алаңдатып тұр сурет. Видео кішкене мынаған бассаңыз, сіз өз папкаларыңыз болады. Мысалы WhatsApp, Instagram сөйтіп кете береді. Бұл жерде барлығы тізім тұр. Осылай болады, мысалы Инстаграм кейде өз ыңғайсыз қылдырады, намаз жоқ. Үстіне басып тұрсаңыз, бірнеше фотоларды таңдауға болады. 10 фотоға дейін таңдауға болады. Так, мен біреуін таңдай тұрайын уақытша. Үстіне басамыз цифрын, болды. Немесе бірнеше фотоны алып тастаймыз, осы жерге. Бірнеше фото салады. Так, міндетті түрде ракурсын келтіріп алыңыз, егер сіз ракурс келтірмесе. Инстаграмның өзінің размері бөлек болады. 1080-де 1080. Интернетте дәлі басамыз. Енді эффекттер таңдауға болады, мен көбіне таңдамаймын. Редактировать не бар. Яркостерін өзгерту, дәлі басамыз. Кез келген сөз жазасыз. Адамдарды отметить етуге болады қазір. Адамдарды отметить дейін. Так, отметить қазір керін. Отметить людей. Одан үшіне басамыз кезгерген үшіне. Басшаны басам қазір. Тағы. Бірнеше адамды отметить. Мен қанша адамға дейін отметінің білмейм. Осылай кесе береді. Болды, үш адам отметить жасайы. Мені өші қа басам. Добавить место міндетті емес. Бірақ кез келген добавить место дейм. Қазір. Juventus Arena дейді. Турин Италия дейді қазір. Juventus Stadium. Фейсбукыңызды болса, бірден Фейсбукқа поделитесі оға. Twitter. Одноклассники, немесе расширен настройки көрек. Комментарий өшіріп тастауға болады, но бетсеңіз. Автомат түрде Facebook-пен делиться етуге болады, осы бетсеңіз. Зренесі нашарларға альтернативен текст деген бар екен. Мен бір түрлі болып қалдым, кішкене Инстаграмға кәдімгі алары разозын, яғни осындай. Интернетте де мүгедектерге осылай көмек беріп жатыр. Брендовый контент деген андай Nike па, сондай ғой. Кішкене бизнес аккаунтқа, профессиональный аккаунтқа жоғары жағында Гербалайф спонсор или Nike спонсор деп тұрады футболистер. Солай. Ол көбіне жұлдыздардан сіз көресіз. Так, поделиться басайық. Так, бәрін тексердік, комментарий өшірген жоқпыз. Үш адам тек отмечать еттік. Поделиться. Болды. Қазір осы жерде тізімде шығады. Болды, адам отмечить еткенде өз-өзіне кәдімгі уведомление болып келеді, және осы жерге келеді, өз жоғары жағында келеді, мен отметил деп. Бірден лайк басқанға қарағанда, негізінде
бауырым Айбек көп лайк баспайтын, бірден лайк басты. Так, нравится үшін сіз кімге ұнағанын үстіне бастаңыз, кімдерге ұнағанын көруге болады. Мысалы, мен осы фотоны мен көре аламын кімдерге ұнағанын. Және адам осы жерге басса, отметканы көре алады, бірден подписка жасай алады, осы жерде подписаться деп тұрады деген жазылмаса. Арнайы адамға көрсетуіңізге болады, осы жерге басасыз міне, хаттың суретіне. Сосын отправить деп тізімге немесе сообщение қосып жіберуге болады, көр деп немесе лайк басшы деп осы жерге адам подписчигіңізді жазасыз. Сосын немесе осы тізімді табылады, Инстаграм білесіз кіммен көп араласасыз, кімнің историясын соңына дейін қарадың, бәрі немесе добавить публикацию вашу историю деген бар. Ал история қосып көрейін. Ваша история, мына историядан да адамдар кейбіреу историяны қарайды да пост қарамайды, сондайлар бар. Біреу соның біреу мен ваша история болды, историяға да қосылды. Және осылай отправить ете аламын болды. Немесе отменить ете аламын, не знаю, отменить ете бермейін, отправлено дейді. Отправлено дегендерге автомат түрде болмайды екен, готовы басамын. Комментарий бірінен соң бір жазыла береді, сіз оны көресіз, уведомление келеді, және лайк басқанға да уведомление келеді. Бәріне уведомление келеді, және пуш келеді. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен, біліп жүрегімге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-ден бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын, қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Подписчикке Асан Төменгі пробел Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.